жақта да екі жақта болсақтар. Өзіңе сен өзің тапшыға деген ақылмен еңбегін екі жақтап деп, міне балалар осылай тақтада көрсетіп, осылай балалар ойнап, мына жерде байқасаңыздар, өзі 1 мен 6 сыныпқа дейін балалар бірінің бірі қасында тұруға ұялады. Және ашық айтады, мен тұрмаймын оның қасына деп. Мына жерде балалар көрдіңіздер ме, ойында жоғары бал алу үшін бірінен бірі құшақтасып сондай бір берекеге кіріп кетеді ойына. Келесі. Топтық жұмыстарға да бәрі тамаша. Оқы жоқ. Мына жерде хабар агенттікке арнайы түсірген видео бар ғой, мына сол видеода бір кішкене ғана назарларыңызға Ұлттық тәрбиені түбіттен ұлаған тұрғысында соңғы жылдары балаларға абай ілімін сіңіруді мұқтаж кіріскен. Ондағы мақсат та сол, оқушылардың өмірде ақырын жүріп анық басын ойнату, ес дұшпан мен бес асыл істің екенін білдірту. Міне абай атамыздың бізге қалдырып кеткен осы бір толық адам әлеміндегі негізгі керемет деп ойларға сіңіретін ұстанымдар өмірлік жолдарында осы ақыл, әділет, рахымды ойланатын көбірек сіңірілген. Өзі пайдалансаңдар, балаларға шәкірттеріне осылай менде 8-ші сынып жетекшімін. Мен тәрбие сағатында да балаларға осы интеллектуалды ойынды қолданамын. Слайдқа қайтадан барсаңыз, сөзімді аяқтайын, инновация. Келесі, соңғы слайдқа. Осы бойынша көптеген жұмыстар атқарылды, семинарларда, республикалық семинарда, көп жерде үздік авторлық бағдарламада Астана қаласында 1-ші орын, Алматы қаласында 3-ші орын. Бұл жұмыс менің көп жерге ұсынған сайын, менің мынандай кішкентай жұмысым бұлай өсіп, көп ұсыныстар айтты сіздер сияқты. Қолданайық деп айтып жатсаңда, көп жерге таратқаннан мен ұтылмасам ұтылған жоқпын. Сондықтан да келесі бұдан қорытынды нәтиже не? Келесі слайд, абай армандаған ақыл қайрат жүрек деп бір түйісті айтты. Абай армандан толық адам бейнесін көру. Яғни бұл толық адам іліміне жеткізетін бір алғашқы қадам. Және естідіңіздер ме? Кішкентай ғана шумақтардан басталған өлең қарап отырсаңыздар. Және де бұл поэзияның ерекшелігі, қазақ тілі әдебиеті мұғалімдері білесіздер, адам баласының мәдениетін дамытудағы ең қуатты, ең құдіретті құралдардың бірі ол поэзия арқылы тәрбиелеу. Мен ойлаймын, баланың миында әрекет жүрек. Менің оқушыларым жаттамады. Олар үнемі айтып отырады. Маған мына сөз келеді дейді. Өзіңе сен өзіңді алып шығар, ақыл мен еңбегін екі жақтап. Баланың есінде қалып қойды. Және де тағы да ерекшелік, абай армандаған толық адам бейнесі болашақта көре аламыз, үміттенеміз. Мен өзім қарап отырсам, абай атамыз біздің жастық шағымызда, балалық шағымызда, қарттық кезімізде, тіпті жылдың 4 мезгілінде де абай бізбен бірге екен.